Саламатсыздар ма, оқушылар? Бүтін көрсеткіш дәреже бөлімінің натурал көрсеткіш дәреже және оның қасиеттері тақырыбы бойынша сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың мақсаты – натурал көрсеткіш дәреже анықтамасымен танысасың. Натурал көрсеткіш дәреже қасиеттерін білесің. Берілген мысалдарды қарастырайық. Бұл мысалда 5-ті өз-өзіне 7 рет қосты. Қосындыны көбейтумен алмастырамыз. Көбейтумен алмастырғанда 5-ті 7-ге көбейттік. Ал келесі мысалды қарастырыңдар. Бұл жерде 5-ті 7 рет көбейттік. Онда көбейтуді дәрежемен алмастырамыз. Бұл мысалда берілген сан 5-те, ал көбейткіштер саны 7-теу. Көрсеткіші бірден артық, а санының n натурал көрсеткіш дәрежесі деп, әрбір көбейткіші аға тең n көбейткіштің көбейтіндісін атайды. Егер қандайда бір санды а әріпмен а көбейткіштер санын n арқылы белгілесек, онда келесі жазу түрінде жазуға болады. Бұндағы а дәреженің негізі, n дәреженің көрсеткіші, а санның n көрсеткіш дәрежесі немесе n дәрежелі а. Натурал көрсеткіш дәреженің қасиеттеріне тоқталайық. Бірінші қасиеті. Кез келген оң санның натурал көрсеткішті дәрежесі оң сан болады. Теріс санның жұп дәрежесі оң сан болады. Теріс санның тақ дәрежесі теріс сан болады. Осы қасиеттерді қолданып, мысалдарды қарастырайық. Көбейтіндіні дәреже түрінде жазайық. Берілген сан 3-ті 4 рет көбейткенде, x-ті 5 рет көбейткенде нәтижесінде 3-тің 4-ші дәрежесі көбейтілген x-тің 5-ші дәрежесі болады. Келесі мысалды есептейік. Берілген санымыз 3-тен 2. 3-ші дәрежеге шығару керек. Берілген санды өз-өзіне 3 рет көбейтеміз. 3-тен 2-нің 3-ші дәрежесі 27-ден 8 болады. Минус 2-нің 4-ші дәрежесі. Есептеген уақытта минус 2-ні 4 рет көбейтіп мәнін табамыз. Нәтижесінде 16 шығады. Натурал көрсеткіш дәреженің қасиеті бойынша теріс санның жұп дәрежесі оң сан болады екен. Келесі тапсырманы есептеген уақытта минус 0,4-ті 3-ші дәрежеге шығарамыз. Минус 0,4-ті 3 рет көбейтіп, нәтижесінде минус 0,64-ті аламыз. Натурал көрсеткішті дәреженің қасиеті бойынша теріс санның тақ дәрежесі теріс сан болады екен. Амалдарды орындап көрейік. Берілген амалдарды орындауда ең алдымен берілген санды дәрежелеп аламыз. 1,2-нің квадраты қосылған 2,5. 1,2-нің квадраты 1,144. 2,5-ті қосқанда жауабында 3,194 шығады екен. Осы мысалдарды және натурал көрсеткішті дәреженің қасиеттерін негізге ала отырып, мына тапсырмаларды орындаңыз. Дескрипторды басшылыққа алыңыздар. Тапсырмалардың шешуіне назар аударайық.
Келесі тапсырманы орындаңыздар. Дескрипторды басшылыққа ала отырып, берілген дәрежелерді есептеңіздер. Тапсырманың шешуіне назар аударыңыздар. Келесі тапсырмаларда дескрипторды басшылыққа ала отырып, амалдарды орындаңыздар. Тапсырманың шешуіне назар аударайық. Жауаптары, сенің жауаптарыңмен сәйкес келді ме? Сәйкес келсе жарайсың. Енді бүгінгі өткен тақырымыз бойынша, жоқ тапсырмасы арқылы пысықтап көрейік. Бірінші тапсырмада бірдің төртінші дәрежесі бірге тең. Егер де бұл жауаппен келсең, деп белгіле. Егер де бұл берілген жауаптармен келіспесең, жоқ деп белгіле. Тапсырманы орындап болсаң, тексерейік. Жауаптарың сәйкес болды ма? Сәйкес болса жарайсың. Берілген тапсырмаларды өз бетіңмен орындап көр. Бүгінгі өткен тақырымыз бойынша, мына дерек көздерді негізге аларсың. Сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.